Ассалаумағалейкум, көрермендер! Сіздермен болған мен, Хакик. Достар, қалайсыздар? Мен бүгінгі видеода сіздерге GTA 5-тегі және ұшатын машинаны көрсететін боламын. GTA 5-тегі қазір каналға лайк баса отырып, комментарий тіркеле отырыңыздар. Достар, бұл вот өте ерекше, өйткені машинасы GTA 5-тің машинасына аумайды. Және мен, достар, мені кешіріңіздер көптеген видео шығара алмағаныма, өйткені менің қолым бос болмады, андай мынандай дегендей. Енді арасын салып қалуым мүмкін сол. Және 9 мамыр Жеңіс күндеріңіз құтты болсын және 7 май Ұлдар күні құтты болсын деп сіздерге тілеймін. Ал енді мен көп сөйлей бермей, сразу жаңағы модымды көрсетейін. Каналға лайк баса отырыңыздар, достар. Иә, достар, және менің қолымдағы мына машиналарды көріп тұрсыздар. Иә, осы жаңағы мод. Міне, достар, біріншісі осындай жай көлік. GTA 5-те көлікке жақсы ұстап қалады, бірақ нормально. Ішіне кіресіздер, және есігі өзімен өзі ашылады, және былай да былай жүре аласыздар, достар. Міне, так, міне, достар, осындай машинадан түсесіздер. Сосын екінші, міне, о, достар, міне, менің айтқаным осы машина ғой, жаңағы ұшатын көлік дегенім. А, жоқ, достар, бұл ұшпайды, ұшпайды. Так, достар, достар, ұмытып қалыптым просто да. Көтеріп көреміз, достар. Ұшатын машина осы екен, мен шатастырып отыр екенмін. Достар, көрдіңіздер ма, аспаннан асып кеттім. Қазір жерге түсеміз. Көрдіңіздер ма, бұл аспанға ұшады. Сіздерге былай көрсетейін, достар, қалай жүреді екен. Қазір маған басамыз, достар. Достар, міне, достар, көрдіңіздер ма, аспанға ұшады деп айттым ғой. Міне, көрдіңіздер ма, аспанға қалықтап барамыз, тұрамыз. Міне, жерге түскенше, көрдіңіздер ме, артында жаңағы от жанды. Жерге өзімен өзі жаймен түседі. Былай жүреді, былай жүреді, былай да ұрылады. Так, так, осы енді үшіншісін көрсетемін. Үшіншісі, достар, кәдімгі көлік, кәдімгі көлік, ұша алмайды ештеңе, ол жай жүру үшін бір көлік. 1981 жылы ДМ деген бірдеңе дейді. Так, міне, бұл турбо машина, өте қатты жылдамдықпен жүреді. Қазір сіздерге бұны мініп көрейін. Міне, бұл ұшақты көріп көрдіңіз, артынан от шығады. Міне, сіздерге керек осы ма? Осы екі машина, достар, өте танымал машиналар. Міне, осы екі машина ғана, достар, танымал. Біреу ұшса, біреу турбо жылдамдық. Егер біреу ұшып бара жатса, сіз оның артынан керісінше қалыспай мынаумен жүгіретін бола, ой, ұшып жетесіз. Короче, міне, осымен біреу аспанға ұшып бара жатса, сіз осымен ұшып жететін боласыз. Ал мен, достар, осымен видеоны аяқтайтын шығармын, өйткені мен сіздерге осы модты көрсеттім. Мен болғанымен Хакер KZ. Аман сау көріскенше, сау болыңыздар. Каналыма 1000 лайк жеткізсек, достар. Йоу, сіздерге рахмет.